Жетісу облысында жаңа жел электр станциясы сыналып жатыр. Қуаттылығы 50 мегаватт болатын энергокешен Қазақстан мен Қытайдың бірлескен инвестициялық жобасы аясында салынды. Алакөл аудандағы жел дәлізі аймақта тағы да осындай жасыл энергия көздерін орнатуға мүмкіндік беріп отыр. Осы бағытта өңірге Біріккен Араб Әмірліктерінің де кәсіпкерлері қызығушылық танытуда. Ебі және Сайқан. Жоңғар қақпасында халма кезек соғатын осында екі жел бар. Сайқан батыстан шығысқа қарай өрлесе, ебінің жел керісінше. Дәл осы дәлізде жел электростанцияларын орнату өте тиімді болып отыр. Бұл жел генераторлары автоматтандырылған режимде жұмыс істейді. Мысалы, жел қай жақтан соқса, олар өздігінен сол жаққа бұрылып тұрады. Дәл қазір шығыстан ебі желі соғып тұр, жылдамдығы секундына 10-11 метр. Инвестициялық жоба құны 24 миллиард теңге. 8 генератор орнатылды. Әрқайсысы 6-25 мегаватт қуат өндіреді. Біраз сұраныстарын өткеннен үкімет болсын, акимат соның бәрін жерде алдық. Инвесторлар табылды бізде. Сол ақпан айынан осы желтоқсанға құрылысты сәтті бітірдік. Дәл осы жоңғар қақпасында Біріккен Араб Әмірліктерінен де инвестиция тарту көзделіп отыр. Мемлекет басшысының соңғы сапарында тағы бір жел электростанциясын салуға келісім жасалды. В первую очередь это межправительственные соглашения. Бірінші кезекте Сауд Арабиясы мен үкімет аралық келісім бекітілді. Жетісу облысында қуаттылығы 1 гигаватт жел электростанциясын салу көзделіп отыр. Жаңа жоба іске асса, елге қуат өндіріп қана қоймай, жаңа жұмыс орындарының ашылуына септігін тигізеді. Қуаныш Қанатұлы, Самат Оразалинов, Қазақстан ұлттық арнасы, Жетісу облысы.